Қазақстандық тауар өндірушілер Ресей нарығындағы үлесін арттырды. Отандық 17 кәсіпорын Омбы қаласында өткен сауда миссиясына қатысып, өз өнімдерін ұсынды. Бизнес-форум аясында әскер азаматтар тұтынушылармен кездесіп, маңызды келісімшарттарға қол қойды. Екі елдің кәсіпкерлері де өзара байланыс орнатты. Айдарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырады. Қазақстан мен Ресей ежелден етене елдер. Бұл жолы отандық өндірушілерді химия, құрылыс, энергетика, фармацевтика, азық-түлік және жеңіл өнеркәсіп өнімдерін шығаратын 17 кәсіпорын бастап барды. Іскер азаматтар ресейлік тұтынушылармен кездесіп, тауарларын таныстырды. Жиынның басты мақсаты да осы: экспортқа шығу, Ресей нарығына ену. Приграничные регионы, они уже самостоятельно давно ведут бизнес. Қазақстан мен Ресейдің шекаралас өңірлері бұрыннан әріптес. Бүгінде олардың арасындағы сауда-саттық бірізге түскен. Сондықтан осы жолы басқа аймақтардың кәсіпкерлері келіп отыр. Тауар түрлері де сан алуан. Қазақстанда жасалған тауарлар Ресей нарығында таңсық емес. Мәселен, Орал трансформатор зауыты өз өнімдерін Мәскеу, Краснодар, Красноярск, Екатеринбург, Ростов-на-Дону қалаларында сатып келеді. Енді Омбы облысына да жол ашылды. Қазір бір 5-6 компаниямен келісіп алдық кездесуге осы форумде. Оларда контракт қол қойға уже дайын. Қазір енді мына баға туралы, условия туралы бәрі сөйлесеміз, енді келісеміз, енді сондай неге уже әрекет жасап отырмыз. Қазақстандықтардың ұсыныстарын Ресейдің 80 кәсіпкері тыңдады. Тараптар өздерін қызықтырған салалар бойынша бет-бет жүздесіп, өзара әріптестік орнатты. Сонымен қатар жиында біздің өндірушілердің Ресейдің мемлекеттік сатып алуларына қатысу жолдары қаралды. Қазақстан у нас имеет 200. Омбы облысында Қазақстан мен Ресейдің бірлескен 200-дей кәсіпорны жұмыс істейді. Олар сан саланы қамтиды. Ал осындай жиындар арадағы қарым-қатынасты нығайта түседі. Екі елдің іскер азаматтары бірінші рет кездесіп отырған жоқ. Бұл осымен үшінші бизнес форум. Олардың қорытынсы бойынша 46 миллион доллардың келісімі жасалған. Арадағы алыс беріс алда да арта бермек. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Әлиев, Омбы, Ресей, 24 кейзет.